Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін бізде қонақта Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің профессоры, филология ғылымдарының докторы Бекжан Әбдуәлиұлы. Қош келдіңіз, Бекжан аға. Саламатсыздар ма? Сізді көргеніме өте қуаныштымын. Алтын уақытыңызды бөліп, сұхбатқа келіскеніңізге рахмет. Қазір мынандай бір түсінік бар. Адамның есімі оның өміріне әсер етеді деген. Жалпы балаға есім қояр алдында нені ескеру қажет? Есім деген бұл адамның өмірінде өзімен бірге жүретін оның серігі. Өмір бойы оның жақсы нәрседе, жаман нәрседе барлығы есіміне қарап айтылады. Біз бір нәрсені ескеруіміз керек. Адам өмір бойы өзінің серігі, соның жақсы болғанын қалай ма, жаман болғанын қалай ма. Егер балаға көркем есім қойылатын болса, ол есімімен мақтанатын болса, оның еңсесінің көтеріліп, өмірге деген құштарлығының артуына бір кішкентай бітті болса, оның үлкен әсері болады. Бұл есімдердің көркем болуы немесе кездейсоқ болуы деген адамдардың тағдырына, оның өзінің бақытты сезінуіне, немесе басқаша сезінуіне әсер етеді деп осы тұрғыдан айта аламыз. Есім қойған кезде біз нені ескеруіміз керек? Адамның өзі өмірде таңдай алмайтын нәрсе бар. Адам әке-шешесін таңдай алмайды, өзінің атын таңдай алмайды. Әрине, қазіргі қалыптасқан дәстүр бойынша кейіннен атын өзгертіп алып жататындар болады ғой. Сондай таңдай алмайтын, сондай әлсіз, әлі есін білмеген шағында оның бағаны құқығын солайша таптауға болмайды. Ең бірінші ат қойған кезде оның мағынасының көркем болуы міндетті түрде ескерілу керек. Екінші бір нәрсе ол ұлттық паспорт. Қазақ есімі деген өте бір терең ұғым бар. Мысалы, мыңдаған жылдар бойы жалғасып үзілмей келе жатқан есімдер бар. Осындай есімдердің жинағын қазақ есімі деп айтамыз. Міне осы есімдердің ішінен ұлттық мүддеге, ұлттық салт-дәстүрге, ұлттық тілдің заңдылықтарына сәйкес келетін есімдерді қойса, ол дұрысынан дұрыс болады. Осындай мәселелерде ата-аналардың ойланғаны дұрыс. Қазір елімізде ататекті жазудың 18 түрі кездеседі екен. Мысалы, соның бірі кеңес одағы заманынан бері келе жатқан оф, еф, ин, ын деген сияқты қосымшалар жиі кездеседі тектердің жазылуында. Жалпы мемлекет тарапынан бекітілген бір жүйе бар ма? Оны арнайы іздеп, соның санын анықтаған ғалымдарымыз бар. 18 түрлі деген былай қараған кезде бұл өзі болуы заңды сондай. Өйткені осы 50-ші жылдардың ішінде Ресейде фамилияның түрін анықтаған кезде 32 түрлі фамилия кездесті. 32 түрлі. Ол әлде де бар. Ал енді бізде қазір мынау тіл туралы заңда неке және отбасы туралы кодексте осы аты жөн туралы айтылады. Оның кейін мынау Әбдуәли Қайдар мен Телғожа Жанұзақов секілді анау ғалымдарымыз арнайы ұлты қазақ азаматтарының аты жөнін жазу тұжырымдамасын жасады. Соның ішіндегі офты қалдырды, инді қалдырды, соның кейін ұлы қызын қалдырды және ешқандай қосымшасыз бағана фамилия алу атасының атымен фамилия осындай бір үш түрін қалдырды, қалғанының бәріне тыйым салды. Өзіңіздің бір сұхбатыңызда айтып кеткен болатынсыз, ұлы қызы деп аяқталатын текті жалпы қазіргі заманға лайық тек деп осы жөнінде кеңірек айтып өтсеңіз. Ұлы қызы деген біздің дәстүрімізге де сәйкес, тіпті анау көне түркі дәуірінен бері қарай жалғасып келе жатқан бұл тек. Енді тек біз бұны ресми түрде қолданбадық демесек, жалпы біздің дәстүрімізде бұл бар. Өйткені анау көне түркі жазбаларында Бәленбай оғлы деген осындай аттар кездеседі. Екіншіден, мұсылманбыз ғой бәріміз. Ислам дінінде, соның ішінде пайғамбардың хадисінде біз сол күні сендерді өз аттарыңмен және әкелеріңнің аттарымен шақырамыз деген осындай хадис бар. Сол үшін балаларыңа көркем есім қойыңдар деген. Бұл қараған кезде арғы дәстүрімізде де, екіншіден біздің діни танымымызда да бұл бар дүние. Бүгінгі заманда қазір біз оф дегенді алып тастап, фамилиясыменен атын шатастырып жүрміз. Қайсысы фамилиясы, қайсысы ат екенін білмейміз. Әрине, құжаттарда бірінші тегі жазылады, тегі жазылады, екінші аты жазылады. Мысалы, баспасөзде олардың бірінші аты, екінші тегі. Осыдан келетті бірін-бірімен шатастыру пайда болады. Сонан кейін бұл жерде тағы да мынау әйел тегі, ер тегі деген сияқты нәрселер бұл жерде көрсетілмейді. Сонда осының барлығын бүгінгі заманда мынау ұлы қызы деген алмастыруға әбден жарамды болып тұр. Бұл енді біраз уақытта өзінің дұрыс шешімін тауып, қоғамда ары қарай жалғасын табады деп мен ойлаймын. Қазір жас ата-аналарының ортасында көбінесе кездесетін жағдай
балаларына бір әдемі есім қойғысы келеді. Бірақ оның мағынасы қандай, ол баланың өміріне болашақта қандай әсер етеді деген сияқты ой мазаламайды. Біз әдемі айтылады екен деген нәрсеге сүйенетін болсақ, мысалы, қазір Еуропаға қарап еліктейтін адамдар бар. Ағылшын тілді әдемі тіл деп есептейтін адам бар. Ағылшын тілінің дыбыстық ыңғайына бейімделген әдемі бір ат болса, соны қоя береді. Бұл дыбысқа еліктеп, дыбыстық көркемдігін бағана басшылыққа алып отыр. Осы соңғы бір 15 жылдың көлемінде пайда болған бір әдет. Бірақ енді ол алысқа бармайды. Міндетті түрде оны мағынасына мән беруіміз керек. Дінге қатысты, Құрандағы шығу тегіне қатысты ойлайтын адамдарға менің айтатыным, Құранда аят бар. Біз сендерді бір-біріңмен араласып тұрусын жеке ұлттар, ұлыстар қылып жараттық деген. Көрдіңіздер ме? Сонда ұлтты жаратқан Құдай болса, Алла болса, оның тілін кім жаратты? Оны да Алла жаратты ғой. Сонда мысалы, әр ұлттың өзінің үні, өзінің әуезі болады. Ал енді араб тілінен бүгін ғана келіп отырған жоқ есімдер. Араб тілінен 10-шы ғасырдан бері келіп кіріп жатыр. Соның барлығы қазақ тілінің заңдылықтарына сәйкестерін Жүсіп, Әлия, Кәмила деген сияқты осындай аттар, иә. Бірақ біз соны қабылдаған кезде біз мұсылмандықтан шығып кеткен жоқпыз. Өзіміздің дінімізді, дәстүрімізді қатар ұстап, ұлт ретінде өмір сүргенбіз. Біз болашақта солай өмір сүруіміз керек. Сіз Бекжан ағай, құнды ақпараттармен бөліскеніңізге рахмет. Аман сау, қуанышты күндерде жүздескенше. Рахмет сіздерге.